Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте жұмсақ, нәзік, ылғалды шоколадный кекс дайындайтын боламыз. Менімен бірге жасаңыздар, сіздерге ұнайды дегенге сенімдімін. Жасалу жолы өте қарапайым, үйде бар заттармен жасаймыз. Ол үшін бізге керекті заттар қант, сүт, сұйық май, жұмыртқа, какао, ұн және де қамыр қопсытқыш. Жұмыртқаны бір терең ыдысымызға саламыз. Үстіне қантты салып, миксердің көмегімен шайқай бастаймыз. Миксермен толықтай шайқағаннан кейін бізде воздушный, андай көпірген масса дайын болады. Қант ішінде толықтай еріп кету керек. Және де үстіне сүт, сұйық майымызды құямыз. Тағы да миксерлейміз. Барлық масса бір-бірімен толықтай араласып кетуі керек. Ұнды алдын ала өлшеп қойдым. Үстіне қамыр қопсытқышты салып, және де какаоны біріктіреміз. Үш массаны толықтай бір-бірімен араластырып жібереміз. Кейіннен ситаның көмегімен алдын ала дайындаған сұйық массамыздың үстіне теңде 2 немесе 3-ке бөліп отырып саламыз. Әр салғаннан кейін миксерлеп, бізде сұйық, воздушный масса болғанға дейін шайқап аламыз. Қараңыздар, біздің массамыз осындай сұйық болады. Алдын ала дайындалған формамызға құйып, 180 градуста қызып тұрған пешке салып пісіреміз. Соусын дайындаймыз. Соусқа керекті барлық заттарды ыдысымызға құямыз. Және де ең соңынан сұйық майды құйып, толықтай араластырамыз. Бізде какао комок-комок болып қалмауы керек. Араластырып тұрып пеште қайнағанша ұстаймыз. Қайнап бастағаннан кейін толықтай 2 минут қайнатамыз және де оттан аламыз. Ол уақытта біздің кексіміз дайын болады. Кекс жұмсақ, үлпілдек болып шығады. Кекс ыстықтай, біз оның үстіне соусын құятын боламыз. Соусқа қалауыңызша шоколад қоссаңыздар болады, бірақ қоспай қоюға да болады. Ыстық кексімізді өзіміздің қалауымызша бөлшектерге бөлеміз. Бөлшектерге бөлгеннен кейін кексіміз бізде ыстық қой, соған жаңағы қайнап оттан түскен ыстық соусты құямыз. Біздің кексіміз өте жұмсақ, нәзік болғаннан кейін соусты өзіне өте жылдам сіңіретін болады. Соусты құюдан алдын ала соусты араластырып жіберу керекпіз. Кекстің үстіне толықтай барлық жерді жеткізіп құямыз. Дайын кексімізді 2 сағатқа тоңазытқышқа жібереміз. 2 сағатта кекс суып, соустың өзіне сіңіріп, керемет болып шығады. Қараңыздар, қандай нәзік, влажный, ылғалды болып тұр біздің кексіміз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды дегенге сенімдімін. Лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.